Блин, нервім деген ауырып кетті уже. Миым ашып, реально айтайын, шаршап кеттім. Негізі менде бұндай эмоционалдық қатты күйзеліс болмаған еді. Уже мен даже кімге айтатынын білмеймін. Командама да, туған туысқаныма да, отбасыма да, барлығына осы бір проблемаңды айтып шықсаң, қойшы, сенде де проблема бар ма? Өзің мотивация дейсің, адам деген ерік жігеріне бекем болу керек, өз-өзін қолына алу керек деген сияқты ақпараттарды өзің айтып отырып, қалайша сенде проблема бар деп ойлап отқан шығарсыз, иә? Негізі менің даже проблемамды бөлісетін адамым жоқ екен. Өйткені өзім өте қатты елдің барлығына мотивация беріп, барлық адамды барынша шабыттандырып, олардың жұмыс істеуге деген құлшынысын арттырып, өміріне өзгеріс енгізуге деген ішкі желанияларын оятып жүріп, мен өзімді көбінесе ұмытып кете береді екенмін. Сіздердің де өмірлеріңізде осындай сәттер болып тұратын шығар, иә? Мысалы, мен бүгін әдейі камераны бәрін қостыртып, қойшы, мен одан да оқырмандармен ақылдасайыншы. Команда надоел, уже отбасың сені түсінбейді, партнерларыңа сен басқаша сылтау айта алмайсың, ал кәсіптің болып жатқан проблемасын қарапайым оқырмандармен талқылап көрейінші, көрермендер қандай пікір айтады екен деп, бүгін шайымды алдыртып алып сіздермен әңгіме айтайын деп отырмын. Өйткені шынымен менің миым қатты ашып кетті. Баяғыда мен жасап келе жатқан бизнесім кішкентай еді. Ол кезде менде бір ары кеткенде 5-ақ адам жұмыс жасайды, 5 адамның өзі ито онлайн деген сияқты, барлығына жалақы беру-бермеу міндетті емес, барлығы процентте деген сияқты болатын. Одан кейін менде осындай үлкен кеңсе болған емес. Мен қазір деңгейім өскен сайын компаниямның жаңағы жасап жатқан жұмысы, атқарып жатқан қызметі жоғарылай берген сайын менің арендаға алып жатқан жерлерім де үлкейіп жатыр. Сондықтан оның арендасын жабу бар, жалпы команда мүшелеріне беретін жалақы бар, одан бөлек өзімнің личный расходым бар, жаңағы серіктестермен жұмыс жасаған кезде өзара инвесторларды шақырып алып ақша бөлісу бар, өте көп тірлік. Бірақ қыз баласынан негізі қиын. Жалғыз өзі жүкті көтеріп алып, бүкіл тірлікті жасап жүрді. Мысалы, кеше түнде ойланып жатырмын да, мен осы уақытқа дейін қаншама бизнес көзін аштым и жаптым. Және жасап жүрген тірліктерінің ішінде бүгінде IN Press деген менің баспа үйім, ол бомба проект болды. Болып та жатыр, әлі күнге өзінің тоқтаусыз жұмысын жасап келатыр. Бірақ мен кішкентай ғана қуықтай бір бөлмеден үлкен хан сарайындай офисқа дейін қалай жеттім? Оның аралығындағы болып жатқан проблемалардың барлығын мен қалай жеңдім? Жалпы ақшамен, отношениемен, жалпы адамдармен қарым-қатынас орнату мақсатында да барлық тараптан болып жатқан минустарды мен қалай еңсеріп жатырмын? Міне осы сұрақтарға сіздерге жауап бергім келіп отыр, өйткені сіздерге мен өзімнің ішімдегі мұң-мұқтажымды айта отырып, өз-өзіме анализ жасағым келіп отыр да. Сіздер де осы методиканы айна алдында орындайтын болсаңыздар, өз-өздеріңізге анализ жасауға үлкен мүмкіндік болады. Мен бала күнімнен айнаның алдында отырып өз-өзіме отчет беретін. Ал дәл қазір маған жақсы болды, камераның алдында оқырман көрермендеріме отчет беріп, олармен байланыс жасаған жақсы көремін. Сіздер пікір жазыңыздар, мен оны міндетті түрде оқимын. Міндетті түрде сіздерге жауап беремін. Байқасаңыздар, мен кім маған пікір қалдырады, мен ол кісіге міндетті түрде өзімнің жауабымды, ойымды, пікірімді қайтадан обраттан жазып отыратын әдетім бар. Мен бәрін қараймын, оқимын. Сондықтан маған сіздер кеңес беріңіздерші. Мен қазір мынандай состояниеде отырмын. Үлкен бір жоба алдық, біз қазір жасап жатқан проект. Оның жауапкершілігінің барлығы менде. Ол мен командаға әр сол үлкен жауапкершілікті кішкентай торттың бөліктері сияқты бөліп беремін да әрқайсына. Олар сол жерде өзінің бөлігін ғана атқарады, өзінің бөлігін ғана жаңағы 100% алып шығу керек деген сияқты. Ал бірақ тұтас проект ол менің атыма келеді. Енді мен осы айдың соңында үлкен сума уәде берген адамдарға қойып беруім керек. Ал ол аралықта менің командам, менің айналамдағы басқа партнерлар, маған жұмысқа орналасып жатқан жаңағы аутсорсингта істейтіндер, жалпы қызметкерлердің ешқайсының ол жауапкершілікке қатысы жоқ. Енді менің миым ашиды, былай болады да. Жақсы, адамдарға жалақы төлеу ол бөлек әңгіме. Одан бөлек сен үлкен кеңсеңдегі барлық шығынды қамтамасыз етіп алуың бұл екінші әңгіме. Ал үшінші әңгіме, егер мен осы жауапкершілікті атқарып шығатын болсам, онда ол барлық рынокта мен номер 1 болу мүмкіндігім туындайды. Ал оны атқару үшін бірінші жауапкершілік, екінші еңбекқорлық, үшінші креативті ойлау деңгейі керек. Мен жаңа бір стратегия ойлап таптым.
ол енді Қазақстан нарығында жоқ. Мен өзім оны арнайы алып келіп компанияма орналастырып, енді соның барлық мүмкіндігін көргім келіп отыр. Кәсіпкер деген ол проблеманы шешуші адам. Ол проблемаға батып жатса да, сол проблемадан шығудың жолдарын қарастырады. Дәл мен де өзім қазір осы состоянияға өткендіктен, кәсіпкерлер бар болса, жалпы өмірде қиналып жүрген адамдар бар болса, мен айтқым келеді. Ақылдасыңыздар, айнаға қарап өз-өзіңізге отчет беріңіз. Мүмкіндігіңіз бар болса, осылай подписчиктеріңізге, оқырмандарыңызға шығып үндеу тастаңыз. Ақыл беріңізші. Менің миым шатасып, жаңағы білімім жетпей қалған кезде мен не істесем болады деп сұраған әрбір оқырман подписчиктерімнің пікірлері мен үшін маңызды болайын деп тұр. Кезінде мен сіздерге мотивация беріп жүрдім, мен сіздерге өте үлкен деңгейдегі өмірлеріңізге өзгеріс алып келетін кеңестерімді айтып жүрдім, ал дәл қазір мен сіздердің мотивацияларыңызға, айтатын пікірлеріңізге зәрумін. Өйткені адам сөзбен, адам жақсылықпен, бір-біріне берген поддержкасымен өмір сүреді да. Егер біз шын мәнінде бір-бірімізді қолдап, Еңлік ханым бәрі жақсы болады, тек қана алға, давайте, біз сізді тыңдауға дайынбыз, осындай мотивациялық жазып жатқан барлық жазбаларыңыз көбейе берсін, кітаптарыңызды оқимыз, біз сізді қолдаймыз деген тыңдармандар, көрермендердің саны көп болатын болса, мен шын мәнінде ары қарай шабыттанып жұмыс жасап, одан да керемет пайдалы контенттерді түсіріп, сіздерге тегін бар біліміммен бөлісуге әрдайым дайынмын. Тек қана сіздерден бір ғана талап етілетін нәрсе, пікірді жазып, маған мотивациялық ең күшті сөз жазған адамдар болса, мен тіпті сіздермен кездескім келеді. Өйткені жаңа айтып кеткендей, бір ауыз сөз ол адамның өмірін үлкен өзгеріске алып келеді. Бір ғана сөз адамның жүрегін емдейді. Барлық ойын, барлық жаңағы жалпы атқарып жатқан тірлігін адам бір ғана сөзбен сәтті аяқтай алады. Сондықтан құрметті тыңдарман, оқырман, көрермендерім, мен сіздерден мотивацияға толы керемет қолдау күтемін. Ендеше пікірлеріңізді жазыңыздар, мен сіздермен байланыстамын.